Еңбек адамы Қанат Шайхиев 1960 жылы Мерке ауданындағы Сұрат ауылында дүниеге келген. Демек оның балалық шағы тау бөктеріндегі тамаша табиғатта өтті. Ол кезде тың игеру жылдарының нағыз қызған шағы болатын, сондықтан да еңбекке ерте араласуға тура келді. Ауылда жүріп техниканың тілін меңгеруге, жер айдау жұмыстарына қант қызылшасын жинауға шығатын. Оның сол бала кезде еңбекқорлығы өсе келе өмірден өз орнын табуға көмектесті. Сұрат ауылында туылдым, сол ауылда өстім, сол ауылда мектепте оқыдым. Біздің кезімізде қазіргідей заңдар жоқ еді. Біз бала кезімізде еңбек араластық. Біз 8-ші класс оқығанда, 7-ші класс оқығанда сол кездегі кіші тракторлар бар болатын. ДТ-20 деген. Сол тракторларға отырғызатын колхоз. Одан кейін есейіп 9-ші класты бітірген кездерде ол кезде жаңағы шөп дайындау, пресс жинау дейді ғой. Сонда жұмысқа шықтық. Одан кейін сақпан дейді. Сақпанға шығып баратынбыз, кубкаға түсіретін қойды, соған араластық. Содан шығар, сол қазір мынау нені бітіргеннен кейін де, институт бітіргеннен кейін де осы ауыл шаруашылығын тартып ауылға келдік. Мектеп бітіргеннен кейін Тараз қаласына келіп химия технология мамандығы бойынша білім алды. Одан кейін өзінің туған жері Меркеге барып, ауыл шаруашылық саласында еңбек етті. Кезінде бірнеше миллион теңгеге дейін қарызы бар Сыпатай Батыр шаруа қожалығын өз иелігіне алып, оны қазір табысқа жеткізді. Алайда бұл айтуға оңай болғанымен, тек төккен тер мен еткен еңбектің арқасында мүмкін болған табыс дейді ол. Осы мынау Совет үкіметі кезінде де, одан кейін де мынау дербестікті алған кезде де ауыл шаруашылығы байымайды, ауыл шаруашылығын істеген жарымайды деген қағида бар. Ауыл шаруашылығы ол жаңағы несіз пайдасыз, пайда таппайды деген қағида бар. Бірақ қазіргі мына үкіметтің саясатының арқасында соны қазір теріске шығарып отырмыз. Қазіргі мына ауыл шаруашылығында осы аудандағы мен көріп жүрген жігіттердің бәрі жағдайы өте жақсы. Өте жақсы деп айтуға болады. Себебі бәрінің мінгені джип, бәрінің мінгені білесіздер жаңағы шетелдің машинасы. Үйлерін көрсеңіз бәрі қазіргі заман талабына сай қадде жер соғып жатыр. Бұндай жағдай бұрын болмаған? Конечно, бұрын ол бұндай жағдай ешқашан болмаған және айтып отырмын ғой. Ауыл шаруашылығындағылар өте жағдайлары төмен болып отырған. Тіпті мына тәуелсіздік алғаннан кейін де 92 жылға дейін кімнің жағдайы жақсы еді? Мұғалім мен пенсионердің жағдайы жақсы болатын. Кімнің үйінде мұғалім бар, кімнің үйінде пенсионер бар, соған көзімізді неғылатынбыз. Ол жағдайы жақсы екен, ой деп соларды мақтан тұтатын, бәрі солар жағдайы жақсы болатын. Көрдіңіз бе? А қазір ауыл шаруашылығындағылар істегендер барлығы дерлік, енді бәрі емес, ішінде жалқаулары бар ғой енді. Бірақ мына үкіметтің жаңағы саясаты мен үкіметтің көрсетіп жатқан көмегін алғандар түгел жағдайлары жақсы деп есептеймін. Бүгінде ол басқаратын шаруашылық Мерке ауданында бидай, арпа және қант қызылшасын егу жұмыстарымен айналысады. 6,5 мың гектардан астам жері бар. Тұрақты түрде 42 ауыл тұрғыны осында жұмыс істейді. Мына үлкен гаражда қазір ауыл шаруашылық техникалары шоғырланған. Жалпы саны 60-тан астам техника маусымдық дала жұмыстарына пайдаланылып отыр. Өте нәтижелі жұмыспен қорытындады. Масақты дақылдар дейміз, бидай, арпадан биылғы жылы өте жоғарғы көрсеткіш болды. Жалпы әрбір гектарынан 23 центнер өнім алдық. Уақытысында жинап орып, қамбаға құйып алдық. Енді мынау негізгі дақылымыз дейміз ғой, табысты болатын осы қант қылшасы. Биылғы жылы 190 гектар жерге орналастырғанбыз. Ол 190 гектар қант қылшасынан уақытысында, мен баса айтып кетейін, уақытысында мезгілінде жинап тернеп, бүгін соңғы қорытындылап жатырмыз. Оны жаңа көріп тұрсыздар, қылшаны бітірдік. Нәтиже бойынша 190 гектардан 11500 тонна тәтті түбірді зауытқа өткіздік. Енді соңғы машиналар қазір апарып өткізеді, сонымен бүгін бітіреміз.
Және көріп отырғандай, әрбір жиналып алынған алқаптарды өздеріңіз көріп отырғандай, артынан көктемге егіске ауыспалы кезде мынау бұл жерге жаздық арпа себіледі. Осылар дайындықтары жүріп жатыр. Қанат Шайхиев қазіргі уақытта үздік механизаторлар мен трактор жүргізушілер, агрономдар мен осы саланың мамандары азайып бара жатқандығын айтады. Осыған байланысты қазір Спатай Батыр серіктестігі ауылдың жас балаларын жұмысқа тартуда, өзінің туған ауылы болғандықтан үлкеніне де, кішісіне де көмектесіп тұрады. Мәселен, биыл өз ауылдың 15 қариясын Астана қаласында өткен экспо көрмесінде өз қаражаты есебінен апарып келген. Мына біздің ұжымның бастығы Қанаты ініміздің арқасында мына экспоны барып көріп қайттық. Жалпы экспоға барғанда біз мына Астананы көрген жоқ едік. Астананы көріп мына қаланы көргенде қуанышымыз шексіз енді. Оны айтып түсіндіретіндей уақыт жоқ. Жалпы елбасының істеген тірліктерін көрдік. Ризамыз елбасы. Осында Астананы үлкен қалаға айландырғаны. Оны бізді аралатты, төрден үш рет тамақтанып, біз барлық жерде аралап көріп, енді мүмкін емес, бір екі күннің ішінде мүмкін емес барлық жерде аралап. Бірақ шамамыз келгенше, барлық шетелдің, барлық енді әйтеуір көрмелерін аралап, әсеріміз өте үлкен зор болды. Бізге сол кезде ауа райы да жақсы болып тұрып. Жердің жағдайы да, ненің жағдайы да бір егіннен де аз өнім алатынбыз, қызылшадан да аз өнім алатынбыз, табыс жоқ. Қарыз боладымыз өкіметке. Мына өкіметке басты 45 миллион қарыз боладымыз. Кім көрінгендегі бастық қып, оларды біраз талан-тараз құшыратты. Бірақ біз қанатты әкіп бастық қып қойдық. Содан бері мына қанат барлық жағдайды толық агротехниканың жердің мәселесін, елдің мәселесін бәрін толық шешіп, осы қарыздың 45 миллионнан 3-4 жылда құтылып, қазір міне облысымыз бойынша бірінші орын алып отыр. Барлық шаруашылық, барлық егіннен де қызылшадан да халықтың әлеуметтік жағдайы да жақсы. Серіктестікте бір жылдан астам уақыт жұмыс істейтін Талант Тұрлыбек бұрын жұмыстың жоқтығынан Алматы және Астана қалаларында құрылыс жұмыстарын істеген. Бірақ ол тұрақсыз етін дейді ол. Ауыл баласының бүгінде осында тұрақты жұмысы бар. Ол қазір трактор жүргізушісі, тіпті келгенде көп болмаса да техниканы өзі жөндеуді меңгеріп алған. Тройка істедік, басқа да жұмыстар істедік, қайтып ауылға келдік. Осы Қанат ағамыздың ұжымына кеп, жұмысымызды атқарып жатырмыз. Мына механизатор болып комбайнымыз жасап жатыр, осы егінге дайындалып. Жалақымызды аймамай алып тұрамыз. Қанат Шайхиев биылғы жылы 200 гектардан астам жерге қант қызылшасын екті. Өткен жылы осыншама гектар жерден мол өнім алған шаруашылық маусым кезінде 150 ауыл тұрғынын жұмыспен қамтыған. Бұның өз ауыл азаматтары үшін пайдалы істейді ол. Оның қарамағында 15 жылдан астам жұмыс істейтін агроном Хайрудин Бадалов тәтті түбірдің нағыз табыс көзі екендігін айтады. Біз биыл 3 рет подкормка бердік. 3 рет подкормка бергенде ол общем 450 килоға дейін бір гектарға минеральный удобрение шаштық өшірге. Біздің основной себілген қылшаның сорты авантаж болды. Сол авантаждан басқа біз пробный септикте КВС, сонсон Новелла, Молли, Тайфун. Соны аз-аздан септік, бірақ өнімі өте жоғары болды де. 1200 центнерге дейін бір гектарына болды сол жаңа германский сорттардан. Биыл Алла қаласа біз көктемде сепсе сол КВС-ті себейін деп тұрмыз. Неге десес, урожайымыз өте жоғары. Спатай Батыр шаруа қожалығында қазір қант қызылшасын жинау науқаны түгелімен аяқталды. Жалпы өнім көлемі де биыл өте жоғары болды дейді серіктестік басшысы. Ол осында тынымсыз еңбек етіп келе жатқан жұмысшылардың арқасы. Қант қызылшасы басқа да дақылдармен салыстырғанда үнемі суғарып тұруды, оны күтіп баптауды қажет етеді дейді 35 жыл осы салада еңбек етіп келе жатқан ауыл тұрғыны. Баяғы қылша баяғы бол. Техника жоқ, трактор аз, қолмен бәленбай, 7-8 поляны істейміз, бәленбай қанша гектар болғанды білмейміз. Ойды 300-дің өзі, 300 центнер алып беру өзі қиын еді. Қазіргі мына біздің басқымыз шақ етін кезінде
техника дамып келатыр, адам азайып, адамның қаз қажеті жоқ. Бәрі көбісін техника істейді. Міне қылша басталғалы жекелеуден бері міне өзінің дәрісі, нанымынасын беріп, жақсы өнімін өсіріп келатыр. Қант қылшасын өткізу үшін меркілік шаруалар ешқайда сабылмайды. Сондықтан да олар келер жылы өнім көлемін одан ары ұлғайту ниетте. Себебі меркі қант зауыты қазір модернизациялау жұмыстарынан өткен. Спатай Батыр серіктестігі биыл гектарына 800 центнерден өнім алып, осы зауытқа 8 теңгеден өткізді. Қалған 10 теңгені мемлекет субсидиялайды. Сонда қант қызылшасының шаруалар үшін бағасы 18 теңгені құрап отыр. Қант қызылшасының өзгерістері мына биылда өзгерістер енгіздік. Бұрынағы жылға қолмен жону, қолмен жылу оның бәрін тоқтаттық. Бәрін техника мен істеп жатырмыз. Қол жұмысын мейлінше азайттық технология бойынша. Ал енді келесі жылы мынау біздің мақсатымыз мынау жаңа тұқымдарды алып орналастыру. Ол туралы облыстық ауыл шаруашылық бөліміне берілді. Жаңағы заявкамыз олар қабылдады. Олар дайын жаңағы қант қылшасын алып келетін фирма мынау Францияның Флоримен Депре корпорациясы солар бізге алып келуге дайын. Олармен сөз жүргіздік. Олар келіп кетті, нәтижені көрді. Жаңа тұқымдарды бізге 18 жылға себуге, әкелуге олар дайын тұр. Шаруашылық жетекшісінің алға қойған мақсаттары көп. Олар келер жылы қант қызылша алқабын 300 гектарға дейін көбейтуді қолға алмақшы. Өйткені ол үшін облыс әкімдік тарапынан қазір толық жағдай жасалып отыр дейді шаруа. Тіпті жанар жағармайды да төмендетілген бағада сатып алады. Биылғы жылы біз өзіміз біздің мерке ауданы бойынша мен айта кетейін, жанар жағармай дистопливо бойынша ешқандай қиындықсыз болды. Міне мынау күзгі жиынтеріне мен өзім Спатай Батыр жауапкершілік шектеулі өзі 100 тонна жанар жағармай алды толық. Ол 120 әр литрі 120 теңгеден құрады. Алып, құйып алдық, сонменен жұмыс істеп жатырмыз. Міне бұл адал еңбектің көзін тауып, бүгінде мол табысқа кенеліп отырған ауыл тұрғынының өнегені өмірі болады.